Шығыс Қазақстан облысында туризм саласына маман дайырлайтын кейбір оқу орындары жабылуға жақын. Мәселен, Алтай ауданында 2017 жылы ашылған колледжде қазір санаулы ғана студент бар. Бұл оқу орны сервистік қызмет, қонақ үй әкімшісі және туристік гид аудармашы сияқты бірнеше мамандықтар бойынша дайырлайды. Алайда бұл мамандыққа мемлекеттік грант болмағандықтан ешкім қызықпай отыр. Колледж директорының айтуынша 2022-23 жылдары бірде-бір грант берілмеген. Ал биыл оқу орнындағы ұстаздар әрбір мектепті аралап үгіт-насихат жүргізгеннің нәтижесі. Кезінде ақылы түрде оқытатын бір топ әрең ашылған. Нет в районе никакого туризма. Алтай ауданында ешқандай туризм жоқ деп айтуға болады. Біздің оқу орнын биыл 18 маман тәмамдап диплом алады. Бірақ олардың қайда жұмысқа орналасатыны әлі белгісіз. Өйткені ешқандай сұраныс жоқ. Сондықтан колледждегі бұл мамандықты жабуға мәжбүрміз. 7 жылдың ішінде 18 адам ғана даярладық.